Десе де Қазақстан астығы әлемнің 40 шақты еліне экспортталады. Ең үлкен тұтынушы іргедегі Өзбекстан. Былтыры бізден 3 миллион 700 мың тонна дәнді дақыл сатып алған, биылғы жарты жылда 1 миллион 400 мың тоннасын жөнелтіппіз. Алтайда 650 мың тоннаға жуық астықты Қытай асырдық, ал үшінші орында Тәжікстан тұр. Түркменстан мен Италия ең ірі 5 тұтынушымыздың бірі. Астығымыз Ауғанстанда да үлкен сұранысқа ие. Тәліптер былтыр бізден 466 мың тонна бидай алса, биыл Алтайда 63,5 мың тоннасына кеткен. Қазақстаннан астық көп алатын елдер қатарында Иран, Түркия, Әзербайжан, Тунис мемлекеті бар. Былтыр бас-аяғы 8 миллион 729 мың тонна астық дақылын сыртқа сатыппыз. Одан түскен пайда 2 миллиард ақш долларынан асады.